Хабарым жаластырамыз. Ұлыбританияда 4 күннен бері тәулігіне 40 мыңнан астам адамнан коронавирус анықталып жатыр. Сенбі күні бұл инфекция 43 мың тұрғыннан табылды. Пандемия басталғалы Біріккен Корольдікте 8,5 миллионға жуық адамға COVID-19 диагнозы қойылып, осы инфекциядан 138 мыңнан астамы қайтыс болған екен. Айта кетсек, Ұлыбританияда толық вакцинацияланғандардың саны өткен айдың соңында 65%-ға жетті.